Қазақстан Республикасы президенті әкімшілігімен Теректі ауданының мәслихатының келісімімен ротация бойынша Теректі ауданына жаңа әкім тағайындалды. Енді жауапты лауазымды бұған дейін Ақжайық ауданын басқарған Әділ Жоламанов атқарады. Бүгін облыс әкімі Алтай Көлгінов жаңа әкімді аудан активіне таныстырды. Алдымен аудандық мәслихаттың кезектен тыс сессиясы өтіп, жаңа әкімнің кандидатурасы халық қалаулылар тарапынан бірауыздан қолдау тапты. Ауданның бұрынғы әкімі Кәрім Жақыпов денсаулығына байланысты өз еркімен қызметінен кетіп отыр. Оған алғысын жеткізген өңір басшысы Жақыповтың тұсында іргелістер атқарылып, маңызды жобалардың жүзеге асқанын атап өтті. Оның ішінде өнеркәсіп өнімінің көлемі 40%-ға ұлғайып, негізгі капиталға салынған инвестиция 12%-ке артқан. Бұл жұмысты одан әрі жалғастыру жаңа басшының алдындағы маңызды міндет. Осы Теректі ауданында басшы болып қызмет атқарған экономика саласын, салық саласын, кіріс жағынан жалпы осы ауданның тыныс-тіршілігімен таныс болғандықтан, сонымен бірге ең үлкен аудандардың бірі Ақжайық ауданын басқарды. Енді Теректі ауданының ерекшелігін ескере отырып, Теректі ауданының облыстағы орнын ескере отырып, тәжірибелі маман деп, лайықты деп санап, президент әкімшілігіне ұсындық, депутаттардың қолдауын алдық, сондықтан алдарыңызға ұсынып отырмын. Тапсырма көп, алдымызда тұрған міндет көп. Кеше ғана жолдауда президентіміз нақты бағдарламаларды бекітіп берді. Биылғы жолдау нағыз өңірлерге арналған жолдау. Сондықтан жұмыс көп. Алдымызда үлкен міндеттер тұр. Соны бірге атқарайық. Елбасы жолдауын жүзеге асыру жергілікті жердегі маңызды бағыт. Теректі бүгінде облыстағы ең қарқынды дамыған аудандардың бірі. Экономика мен әлеуметтік салада оң өзгерістер бар. Сондықтан тиянақты тірлікті тұралатпай, табысты толықтыра түсуге күш салам, деді жаңа әкім. Үлкен ауданды басқаруға сенім білдіргеніңізге көп-көп рахмет. Біздер сіздермен бірге, мына отырған аудан активімен бірге елбасының біздің алдымызға қойған міндеттерін, сонымен қатар облыс әкімінің бізге берілетін күнделікті тапсырмаларын орындауда және ауданның экономикалық дамуын одан әрі жандандыруға өзіміздің бар үлесімізді қосамыз деп есептеймін. Сондықтан бірлігіміз бекем болса, біз алмайтын қамбар жоқ. Көп-көп рахмет бәріңізге. Кәрім Жақыпов облыс басшылығы мен аудан жұртшылығына алғысын білдірді. Әлеуметтік экономикалық саладағы жетістіктер ортақ жұмыстың жемісі, деді ол. Депутаттар, жерлестер, бәріңізге де көп-көп рахмет айтамын. Осы жыл жарымның ішінде бәріміз қоян-қолтық жақсы жұмыс жасадық. Ауданның көрініп жатыр, қанша жұмыс жасалғанын жаңа облыс басшымыз да айтып жатыр. Ауданымыз көркейе берсін, тек жақсылық тілеймін. Көп-көп рахмет бәріміз бірге осылай бірге жұмыс жасағанымызға. Мемлекет басшысының өңірлерді дамыту, халықтың әл-ауқатын жақсарту жөніндегі берген тапсырмалардың жергілікті жерде жүзеге асуы билік басындағы лауазым тұлғаларының біліктілігі мен іскерлігіне байланысты. Осы орайда аудан жұртшылығы игі істердің әрі қарай да заңды жалғасын табарына сенімді. Кәрім Кәрімоллаұлы өзіміздің теректінің тәрбие алған бірталай уақыт біздермен істеген азамат еді. Әкімнің орынбасары болғанда сол мезгілде біз байқап едік, бұл кісінің болашағы бар. Білет деп, білімі де білет, өзінің жаңа мәдениеті білет деп. Енді Әділ Топиқи жолда біздің жігітіміз бірталай жыл істеп, жақсы спортсмен өзі, үлкен кісіні сыйлайды, үлкендерді сыйлайды, кісілерге қамқорлық жасайды. Біздің дейтін менталитетімізді білетін жігіт. Мемлекеттік бағдарламаларды сапалы орындау, халықпен қоян-қолтық жұмыс істеу жаңадан тағайындалған аудан әкіміне жүктелген маңызды міндеттер. Рауан Дәли, Ербол Мыңғалиев, Нұртай Батырғали, Ақжайық арнасы.